Алтажик Эйр әуе компаниясының ұшағындағы ұшқыш Ақтөбе әуежайына қонар кезде қайтыс болған. Душанбеден Мәскеуге ұшып бара жатқан әуе көлігіндегі экипаж командирі 55 жастағы Александр Жобин кенеттен өзін нашар сезінген. Алғашқы медициналық көмек көрсетілгенімен ұшқыштың өмірін аман алып қалу мүмкін болмады. Қосалқы құрамдағы экипаж ұшқышы мен әуе кемесінің командирі Жобин кешкі астан соң көз іліп алмақ болып ұйқыға кетеді. Бірақ біраз уақыттан соң ұшқыш командирдің дұрыс демалмай жатқанынан оянған. Борттағы дәрігер жасанды дем беруге кіріскен кезде Ақтөбе әуежайына ұшақ командирінің денсаулығы нашарлағандығы туралы хабар жеткізілді. Әуе көлігі қонған сәтте бірден жедел жәрдем күтіп алды. Бірақ ұшақ Ақтөбеге қонған кезде азаматтың жүрегі тоқтағаны белгілі болған. Аталмыш әуе компания жоспарлы түрде ұшады және бізде жанармай құю үшін қонады. Әуе көлігі қонған кезде ғана командирдің ұшақ тізгінінде болмағандығы және Мәскеуге артынша Еуропаға оқу курстарына жолаушы ретінде ұшқаны белгілі болды. Оның Тәжікстан және Ресей азаматтығы бар екенін анықтадық. Әуежай мен Тәжік Эйр әуе компаниясының күштерімен құжаттар рәсімделіп, мәйіт Мәскеуге жөнелтілді. Ары қарай Волгоградтағы жақындарына табысталады.